Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігім. Күн яқшы болсын бәлі юлдаслар. Заман сөлі 13 сәт 10 дақиқа. Баслаймыз білімнің түбі жоқ деп аталған біздің радио беруімізді. Лула Куни шайыр, язушы, көшіруші. Грозный қаласында туған, өскен, әліде онда яшайды. Лула қайсы яқтанда бек талаплы шайыр. Ісі де, журналист құлығы да, ямағат әрекеті де, бәрі де сөзбен байланыслы ісілер оның яшауында қайнап тұрадылар. Мысалы, детектор лжи, гнездо на ветру, қалам, хайбақ, белая птица оның өз алдына шығарылған қол язбалары. Yazушы ортақ ентіқларда да баспаланады. Оның ятлаулары көп тілдерге көшірілген. Шайыр хатын Нана деген журналды Грозный қалада өзі ашады, бас редактор болып істейді. Журнал тек Кавказға болып, белгі болып қалмай, Саулай Россияға да яйылған. Оның іштелігі бек бай, адабият маданият етімістері, халықтың тарихы, художниклердің суретлері, талаплы балалардың yolları. Журнал екі тілде баспаланады. Шешен орыс тілдерінде. Куни Лула Россия yazушылар журналистлер союзларының ағзасы, Шешен Республикасының маданиятының сыйлы журналисті деген атларға тиісті болған. Золотой орел орденімен де көплеген медальлермен де барғылаған. Білдім қырқа толғанда, ойнап шапқан балаша, қалдың істі қанымда, қардаш қауым келгенсіз, менің туған күнімгі, сіздің айтқан сөздерден, күн ойнады көңілді, ойнайдылар балалар, балалар, бала болғым келеді, келеді. Болғым келеді, келеді. Жырлашыңыз менімен, таңырасын қобызда, көрілдесін тойымыз, бүгін бізім аз барда, туартына ақпайды, жастығымда қайтпайды, мұна қысқа яшауда, жолдасыз да болмайды, ойнайдылар балалар, балалар, бала болғым келеді, келеді. Барая тарар оқыз, жаста болғым келеді, келеді. Ойнайдылар балалар, балалар, бала болғым келеді, келеді. Барая тарар оқыз, жаста болғым келеді, келеді. Ястығымның озанын, білдің қырқа толғанда, ойнап шапқан балашақ, қалдың істі қанымда, қардаш қауым келгенсіз, менің туған күнімгі, сіздің айтқан сөздерден, күн ойнады көңілді, ойнайдылар балалар, балалар, бала болғым келеді, келеді. Болғым келеді, келеді. Ойнайдылар балалар, балалар, бала болғым келеді, келеді. Барая тарар оқыз, жаста болғым келеді, келеді.
Бәлі юлдашлар, сөйлетіңлаңыз «Мархаба» деген пьесадан бір зүкті. Ол пьеса 1986 елда Эркен-Ют ауылында yazылған. Бұрын бірікон елде қарт пен құртқа яшайлар. Олардың яшауларын яман деп те, ару деп те айтып болмайды. Олар өзлерінің яшағанына разы еді. Тек оларды өтірік пен досластырған Мархаба деген қызлар қайғыртқан. Өтірікті біреу де көрмейді. А мен туралықпын, аппашық, барыңызге де көрінемен, маға қарамаға болақсыз. Өтірік болса, өзі көзге көрсетпей етігін етеді. Ол зат қайт болатағанын міне өзіңіз көрерсіз. Мяу, мяу, етекейем келеді, сілекейім шырады, қарным ашқан. Етаға янмау, ақылым, азызым. Тойдың ма әше, тұқ болдың ма? Отақ меттеп, етті еп кешкешік маяқтамын да талақ тусын. Сен мен тоярсың, бір қаптырғанда болға едің. Қалай майлы, қалай семіз ет, есі бұрынға келеді. Әлбетте майлы, әлбетте семіз, етағы тағда. Арусың бе қызым? Арумен, арумны не пайда ергемен. Еркен иша не болған? Бар орамда қоңсын балаларым ойна. Олар манды ергесін ойнам кемейді. Жоқ, алдайды, орамда онман біреуді ойнағысы келмейді. Балалардың біреуін де қалдырмай алдап шыққан. Естесмей татаған, сен түйгенім ау не етесің? Көресің, біреуді семен ойнағысы келмейді. Алдамасан не яшауды? Бірде умасы өзім соныман юантаман. Біреуді алдасам, бір зауқланаман. Бөтенде мені Алмысқайым, етейіз ме? алдайды. Алтаға еңгемейді борчымен. Келеді, тек сен алдайсың да. Yok aldamaspан. Алдаушы, өтірікші. Мынадай ақылдақ мысқыды көрсең зауқанмен не тексінді. Ақай, көрес ме зауқты? Қызым сен етің арыту, мұнадай ару янды дост алдайтаған. Алдағандай сан еткен, бұғадыр не қинайсың? Ақай, мен оны қинамайман. Сен оны қайт семіргеніне қаратаға, ол да менімен бірге зауқланады. Алдама, ондай зауқма керек тұл. Сілекейім шывыртып, ет татуын бұғынтып, сен мені қозуын не еді өзі? Сенде алдаушылар оңмайтағандар. Ене сенімен біреуді ойнағысы келмейді. Төк қызым, қиран сен бізді қатайғанда. Біреуді саямалық етке еуға сен барсыды алдайсың. Адемлердің көзлеріне қарамай алып, сен шынайдан шықпаймыз. Туған қызым, ана тақым теріскілер кімге қарап иланаяқсың. Атасында анасында алдаған, төгірікті бір балады қоймаған, өтірігіне өзі бірде тоймаған. Өтірікші сондай біздің Мархаба. Ақ бет сызымсық, ақ оғырсыз. Ет еңгемей таны көрінеді, еңгемей, сома. Керем ма сенің етің, өзіңе қалдыр, таңлайға қауып қалсың. Ойнам келмейді сенмен. Оға да ярамайды алданым, әшін етейімді. Біреуді алдамасам ергемен. Қызым, сен үйдің не сыпырған жоқсың? Не сыпырмайман, таң атқанда ерге су шашып сыпырып шықтым да. Сол ауданыңды енте қойы яқты екенсің. Қайт сыпырған екенсің? Егер түлені бар затларда еріп тұратан болса. Анамау, мен сыпырғаннан сыната екеуін зияндан батырғасыз. Ондай бетсіз болып сосына кімге ұқсасын? Бұл дүнияда қайт яшай екенсің. Бұғадырды өтірік көріп қайт яшама болайық. Мен ағырған шашыма қарап ауырған жүрегімді аясаң бірде болмаса, сен үшін біз әдемлермен көріспей зармыз. Бізді бетлерлер деп үйден шықпаға қорқамыз. Өзінше, өзіңді аңлайса сол затты. Көтерес сенен бұрылған, бір теңің жоқ, янасып келгенде біреуің жоқ, біреуге де керек тұлсың. Алимитті әдемсін сен анам, біреуде маға керек ту. Мен өзім бір ару юантаман. Ма, ona ise kampet yeta. Allah saklas seni sağ күшті саста етпейік. Aldadın. Ені соқыра лешін келетір. Мен ондан сөйле бір зауқланар манау. Бар мұнда біреу. Кімді мұнда? Давазын берсен. Міне басым састырақ болтан сесін естім. Кімсің сен? Yok мұнда біреуде. Сен қызсың ма? Мен яспан. Алдама, давазын қыстығына ұқсайды. Yok мен яспан. Айлақтан яста бола бер. Мен икон жол өткемен. Арғаман бек, қарным бек ашқан. Қызым бар болса құрманың болайын, бірге сөйгетпек берсен. Ару мен берермен саға өтпек. Ол бір заттақ көрмейді. Мен онаға өтпектілеріне таз берейім та. Бір зауқланар манау. Масаға өтпек. Сен еткен игілікті мен бір заманда да ұмытпаспан. Сен масосын не зат бердің? Өтпек. Yok нау өтпек туы. Айқай сен қызалақ, сен түзелмейтін алдаушы екесің. Аллеушым болып менің yolдасым Яшар келген еді. Ол қыздың теріслігін естіп, өзі сол қызды көріп сынайым деген мұрады болған.
сынап бар затты аңлаған соң ол үлкен қарақұсқа айланады. Қыз есінде еп үлгіремей, ол оны көкке көтеріп ұшып кетеді. Алдаушы қызды беркіслаған қарақұс көп заман ұшып барады. Соң олар бір үлкен таудың басына қонадылар, бір ялғыз үйдің қасында. Мұнда қарақұс тағы да Адемге айланады. Ендігісі сол Адем соқыр туылды, а менің жолдасым Яшар. Яшар мархабады яшауға үйретейін деп мұратланған еді. Мен қайдамын, мен қорқамын. Үйге кеткім келеді, ақайға, анамға. Сен қызым көп алдайтан едің. Өтіріктің өркеніне шырмалып баратырсың. Енді сол затшын шүшіңе еткерілме керексің. Мен отсыда үйрем ярылып тұрман. Мне дейт қорқысқаныңыз аз ба? Эште аз. Сен енді мына табың етегіндегі шоқырақтан су әкеліп, мына бекше толтырма керексің. Бұл бекшеге 40 шелек су сияды. Егер толтырсаң, алдауын қойсан, мен сені үйіңе кетермен. Егер толтырмасаң, мен сен мұнда өзіңді еп ялғыз қалдырман. Мен бар затты дейтермен, тек сіз мен үйге әкетіңіз. Мен ялғыз қайт тұрақпан. Сен үйдегілерді алдайсың, төгеректегі балаларды да алдаман бездіргесін. Ендігі ялғызда бір яшап қара. Егер мен айтқанды сақи етсен, мен айтқандай болып сені үйіңе кетермен. Асөлі болса әлде инанма қиын. Мен бар затты дейтермен. Ертесі күн көтерілгенде мархаба кеш тұрады. Ашы қараяғаңыз ендігі не затқа яраулы екенін біздің мархаба. Талды мені, сол тақмерден суа керетаным. Ені, еміздің тұра аузымыздың қасынан суа қады. Ярчелейім, саушелейім, қайтуан білме өлек. Қой соны, құдіретті алдым, нешелі әкесін десе, алдарманда көветіп айтарман. Сөйтіп Мархаба тура көңіліңе ятып ұйқылайды. Соның үстіне Яшар келеді. Қараш көппе күндіз ұйқылауын. Қалай арымыз қавадындау, сіз кетіңіз бе? Аша қалай дәлерің Мархаба? Ені арптал құлық өттім. Қайт құлық өттің, неше шелек суа кедің? 40 шелек суа кемен. Тоқызым, бекшен тек түбіндетте су. Неге алдайсың залақ? Ұйқыдан әне бетіне көпкен, көзлерінде сікенлер. Yok, көзлерім ұйқыламаннан іскендер. Сау кеше су тасып шыққамын. Тоқ, бек алдаушы екесін, түзелмес алдаушы екесін. Тасен те су, мен сені мұнда тағда тұрғыз текпін. Мархаба алдаушы болғаны аз деп, еріншек те болған. Асосы екі зат өмірі дос болып келе ятыр. Соң үшін, ерінгені үшін қыз суды 3 ай бойы тасыйды. Тек 40 шелек әкеле алмайды. Егер ол алдауына сенмей құлық өткен болса, кереклі суды 1-2 күнде де тасып тау середі. Қайтақым алдамаға шалдыса да менің досымды Яшарды, сөңіз яшау деп айтыңыз, алдалмайды. Қыз баяғы ялғыз үйде яшайды, өзінің сөйтіп қалғанына қайғырады. Соңғалықта ол 40 шелек суа келеді, үйін көрмейгін біліп. Бұн 40 шелек суа кемен, ендіксі Яшар мен үйге кетер. 40 шелек суа кемен, инанмаса бір көрейім, саймаға да бөлек. Ардым, ұйқымда келеді. Ма, қалай ару, қалай тәтлі су? Қалай ару, қалай тәтлі, ендісі күн сәнде келіп шермен. Ақ бетсіз, ақ ұятсыз, мен суа келемен, әсен мен әкейін суды шесін. Сен неге сұрасыз шесін мен әкейін суды? Қараш қалаш ой кеңді, ашы су сұрап шетан. О суды мен әкеймен, ішпе. Неге ішпемен? Су қызған өмірі көргенім жоқ. О суды мен сен үшіне келген жоқпан. Ашы кім үшін? О суды мен Яшаршына келгенмен. Ендік сол менің 40 шелек суа әкенімге инанмас. Сен әкелгенсің ме? 40 шелексіне инанмаймын. Неге? Мына қоллармы, мына индермен, мен әкелгенмен. Алдайсың. Ішпе, ендіксі Яшарды инан яқтуы мен 40 шелек суа әкенімге. Сен әне тауыстың. Сен әне оны алдама ойлақсың, а мен сен алдалмассың. Сен 40 шелек суға келінге инанмаймын. Неге? Неге десе көтересті алдайды. А мен алдамайман. Ендіксі Яшарды инан яқтуы мен 40 шелек суа әкенімге. Сен суды қалдырмадың да, ендік сол мені үйгөде әкетікті ол. А мен қайда анамды қалай бек сағынғаман. Қайғырмас, алдадағы сор Яшарды, ал бітті кетті. Бітті кетті, қайт менің алды яқпан. Әлемет әдемекесің, әше, ол сенің суыңды артқа шелектері құйып санайықтаға, 40 шелектерді қой. Санасашы. Күнде құрған дерсің, бітті кетті. Бітті кетті. Қызым, бұн неше шелек суа кедің? Бұн мен тап 40 шелек суа кедім. Ару қызым, қала қарайым. Ашы сауыт не толман екен? Белкі сіріктен құрған бұр. Тоқ қызым, алдауынды қоймайды кесіне, тасын те су, көрейім алдасан. Қызалақ, қызалақ, сен неге елайсың, не болған, кім қатерінде қалдырған? Кім екен науы, яды құламыға шалынам? Yok, құланға шалынмайды, ол мен тура сен қасында ятырман, мен елмін. Yol, ya Rabbi, yolda söyle bolam.
Мен де ел болады сөйлеп. Қызалақ, сен ол тақым не қайғырдың, басыңа қади қиынлық түскен. Арғаман, су тасығым келмейді. А сен тасыма. Үйге кеттім келеді, ақайға, анамға, асу тасыма Яшар мен үйге вермейді. А сен қаштаға? Қалаға шай, мен жолды білмеймен де. Мен жолманда, мен саға қайтып қашаян көрсетермен. Үшін үйде ме? Мен басқа су тасып тұман ма? Ашы шап менің артынан мен сені турайға кетейім. Шап мархаба қатала, ойнайық, айлан-байлан, кімді сесе инантып, шаптырыман артынан. Эх алдашы мен юлма, мен төре кел айлан. Естпейді бұйырды қыз, елдің артынан шабады. Қара қашлықтан да шықтылар, икон судан да өттілер. Қырларға да мінділер, қырлардан да түстілер. Қыстамам арды, қарны ашты, терледі, пісті. Атуған ауылы үйі көрініп тек көрінмейді. Емкеште олар баяғы ерлеріне қайтарлар. Сен мені алдадың, сома? Ха-ха-ха, қалай бек алдадың ау, басын састырып, не бек зауқланды? Не үшін алдадың? Не еманғы еткеме мен саға? Берлісме сөз сен, ямылық сағын алдағаның жоқ, мен сені қуанчақшын алдама. Саға зауқ амағаша, мен саға инанып шауып талдым да. Мен көтересінді алдамаға сүймен, алдың бір сендей қыз едің. Міне алдап жүрген үшін мені ел еткенер, сол алдауын сөйледе қоймаймын. Ашыны затар ұтсы алдағанын, ямансың сен, бек ямансың. Неге сен өйтіп босайланасың, неге десем бір шейді аңламайсың. Мен алдап сергемен, абіреуді алдавасам, ерігім жазылар. Мен сенің алдауыңды басымнан кешірермен, тек сенің басқа бір алдағаныңа да инанмаспан. Инанмасан тұрмаған не донан? Міне сөйлесен алдап қалай бек ерігімді яздым ау. Савкын шаптың та ызымна, ха-ха-ха. Сен мен толды өзіңді алдайсың. Біреуді алдайман деп сауқын шауып жүргеннен не пайда? Біреуді де алдамай үйіңді қыз болып отырған болсаң, бар десен сүйер еді, бар десемен ойнар еді. Сен көтересінде алдап шыққасын. Ендікса біреуді инанмастаға, біреу лаушыды артынан иерместаға, сен тышанға оралып ятяқсың. Ендіксе өзіңді алдада тұр, мен сені білгім келмейді. Білмеде терве, кімді сесе инантып, шаптырман артынан, ех алдашы мен юлман, мен төре кел айлан. Қарашыңызына берліге, ақыл ятаққа. Өзіңіз көре боларсың, мархабадың туралыққа сүйтіп айтқанын, маға келе ятырғанын. Сондан соң ол таң атпай тұрып, 40 шелек суын акелейік болып, егерілсіп су тасып баслады. 20-сын акеліп, арып тыншаймаға отырады. Арысын мен мархаба, алерің қалайды? Осал менің алерім. Неге дейсің? Бұны таң атқан айтырғаман, саудая екенім 20 шелек. Алдамайсың ма? Yok aldamайман. Мен сөйле біразына қайтын шайып қалған шелеклеріма кемеге шалсарман. Мен ендіксі ешбір өтті алдияқты ұлман. Ол заматына әлерің осалдып айта алмайман. Әлерін бегару. Ендігіме сайынанаман. Ендігіме сені үйіңа кетермен. Сондан берті мархаба біреуге де өтірік айтпайды. Өтіріктің өркен жоқ екенін аңлаған мен туралықпан досласты. Атасын, анасын қуантты. Мысықтың өзі де оны сүйеді. Балалар онымен ойнайдылар. Бәлі юлдаслар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшы